Ал жаңа Алматы кешенді жоспар аясында жыл соңына дейін қаланың шеткі аудандары 100% жарықпен қамтылады. Қазір көшелерді жарықтандыру жұмыстары аяқталуға шақ қалған. Сонымен қатар, су және кәріз жүйелері жаңартылып, қалаға енді қосылған шағын аудандар жап жаңа құбырлармен жабдықталып жатыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Қалқаман ықшамауданының тұрғындары көшелерде жарық пайда болғанына риза. Бұған дейін халықтың су мен кәріз құбыры жаңартылған еді. Енді биыл көшелерге шам ілініп, түнде жүру қауіпсіз болды, дейді тұрғындар. Іс жүзеге асып, мына көшеміз жарықтанды. Үлкен рахмет. Балаларға әсіресе кешке жақын қараңғыда үйге қайтқанда, оның кейін әйелдерге, қыз балаларға қайтарда өте жарық ыңғайлы болды деп ойлаймын. Біздің көшемізге мына светтің бергені. Мен осы көшеде 11 жылдан бері тұрып жатырмын. 10 жылдан бері қарай свет жоқ еді. Міне осы жақын арада свет келді. Жалпы былтыр қалада арнайы аудит жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде 2353 көше жарықтандырылмағаны белгілі болған. Енді соның 1423 көшесі жыл соңына дейін толық электр бағанымен қамтылады. Сөйтіп қаланың шеткі аймағы, яғни Алатау, Наурызбай, Жетісу, Түрксіб аудандары 100%-ға жарықтандырылады. Ал қалған аудандардағы 601 көше келесі жылға қалып отыр. Сондай-ақ биыл 300 шақырымға жоқ инженерлік желі тартылып, 50 мың тұрғын орталық су мен кәріз жүйесіне қосылған. Наурызбай ауданы бойынша биылғы жылы 7 ықшам ауданда су және кәріз құбырлары қазып салудан жаңадан инженер жүйелер жұмыстары басталды. Оның ішінде 4-еуі осы ағымдағы жылда толық аяқталады. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев метрополитен құрылысының да қарқынды жүріп жатқанын айтты. Қазір Қалқаман метро бекетінің құрылысы басталып кеткен. Мұның бәрі жаңа Алматы кешенді жоспар аясында атқарылған шаруалар. Жаңа Алматы жоспар бойынша тағы 4 саябақта абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осылайша биыл жоспарда қарастырылған барлық шараны толық орындадық. Бұл жұмыстар келесі жылда жалғаса береді. Ол үшін 200 миллиард теңгеден астам қаржы бөлуді көздеп отырмыз. Ал инфрақұрылымды жақсарту мақсатында шаһарда 43 шақырымға жуық жол салынған. Ұзындығы 192 километр болатын 270 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, 86 шақырым тротуар төселген. Жалпы жаңа Алматы жоспары қалаға кейін қосылған елді мекендерді шеттетпей, орталықпен бірдей деңгейде дамытуға, әлеуметтік нысандарды молайтып, ондағы кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге бағытталған. Назкен Еркін, Байбөрі Құдайберген, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.